Арма көрермен, Астанадан сөйлеп тұрмыз. Қайырлы таң, қазақ елі. Эфирде 24 кезет таңы, әріптесім Марал Байғара. Жария Шазам, Ата Білқайыр. Сөз басын бір қайырайық. Абай облысы жаңадан 5 су қоймасын салады. Бұл бассейндер 156 миллион текше метр тіршілік нәрін сақтауға тиіс. Гидронысандар құрылысы қашан басталады? Коллектордан құтыларымыз, несие не болмақ? Заң жобасы Сенаттан қайтты, банкке берешегі бар азаматтардың мәселесі қалай шешіледі? Суыққа төзімді, ыстыққа шыдамды. Отандық ғалымдар күздік бидайдың жаңа сұрпын шығарды. Шөл деп аталған ас атасының ерекшелігі неде? Коронавирус қайта тірілді. Ресейде ұмытыла бастаған дерттің жаңа түрі анықталды. 200-ге тарта адам ауруханада жатыр. Абай облысында жаңадан 5 су қоймасы салынады. Бұл туралы өңір тұрғындарымен кездескен сала министрі Нұржан Нұржігітов мәлімдеді. Жаңа су қоймаларында 156 миллион текше метрден астам тіршілік нәрін сақтауға болады. Үржар, Ақсуат және Көкпекті аудандарында салынатын гидронысан құрылысы 2024-30 жылдарға жоспарланған. Аталған аудан шаруалары бірнеше жыл бойы судан тапшылық көріп келеді. Өйткені Қарағол ауылындағы су қоймасының құрылысы 80 жылдары басталып, су құю аяқталмай қалған. Былтыр осы қараша айында мен өз жерде болдым. Бүгінгі күн әрине осы біздің істеп жатқан жұмыстардың ішінде ол бірінші кезекте тұр. Біз оны қайтадан қалпына келтіруіміз керек. Биылғы жылы біз жобалық сметалық құжаттарды әзірлейміз. Қазір республика бюджеттен, сөнген мына өзіміздің қазсушар мекемесі қаражат есебінен ары қарай 25, 26, 27 жылдары біз жаңғырту жұмыстарын аяқтауымыз керек. Биыл Орал қаласында жайық, шағын және дергөл өзендердің бойындағы 14,5 мың саяжай учаскесін су басты. Соның 9 мыңға жуығында үй-жайы бар анықталды. Залалды өтеу жөніндегі өтініштерді қарау барысында 5254 азаматтың осы саяжайдан басқа жылжымайтын мүлкі бар екені. Ал 2639 тұрғынның саяжайдағы үйі жалғыз баспанасы екені анықталды. Жалғыз баспана санатындағы 800 үйге жүргізілген техникалық тексеріс нәтижесінде жартысының астамы жарамсыз болып шыққан. Арнайы комиссия өзеннің тартылғанын күтпей, төтенше жағдайлар қызметінің көмегімен үйлерді қарап жатыр. 2013-тен тұрамын, 17 жылы бізге строительство деп общество берді негізі. Светке, газге бәріне рұқсат берді. Біз қысы жазы тұрамыз сол учаскеде. Енді комиссия келіп кетті, үйіміз құлап тұр, құлап тұрмаған мен енді көрініп тұр, фундаменті жоқ, өздері қарады, енді үйбенет деп сенеміз, жалғыз баспанам бар. Су бір айдан астам тұр бұл жерде. Бұндағы үйлердің басым бөлігі саманнан немесе манағы шетадан салынған үйлер, сондықтан олар суды мүлдем қабылдамайтын материалдар, сондықтан бас көп өзіңіз көріп жатқанда құлап та жатыр бұл жерде, сондықтан басым бөлігі қазір жарамсыз болып шығып жатыр. Оларға үй қаламыздан берілетін болады алдағы уақытта. Су тасқынынан кейін 356 отбасы қираған баспанасының орнына тұрғын үй мен пәтер алды. Үкімет зардап шеккен азаматтарға шығынды өтеуді жалғастырады. Бұл жұмыстар Қостанай, Ақтөбе, Ақмола, Батыс Қазақстан, Қарағанды, Павлодар, Абай және Ұлытау облыстарында толығымен аяқталды. Ал Атырау және солтүстік Қазақстан облыстарында жұмыс жүріп жатыр. Елдегі қазіргі ахуалды бізбен тікелей байланысқа қосылған төтенше жағдайлар министрлігі, төтенше жағдайларды жою департаменті, авариялық құтқару күштері басқармасының бастығы Ралан Есмағанбетов баяндайды. Ралан, амансыз ба? Бізді естіп тұрсыз ба? Қайырлы таң. Сіздерді жақсы естіп тұрмын, мені қалай естіп тұрсыздар? Жақсы. Ралан мырза, қазір қай аймақтарда әлі тасқын судан қауіп бар? Бүгінгі таңда тасқын судың қаупі Атырау облысында сейілген жоқ. Ол жақта жайық өзенінің деңгейінің көтерілуі байқалуда. Айта кетсем, Атырау облысы бойынша Индер ауданында жайық өзенінің жоғарғы деңгейі өтті. Ол жерде осы соңғы күндерде деңгейдің қалыпты түсуі байқалуда. Бүгінгі тәулікте 5 сантиметрге жоқ судың деңгейі түсті. Ал енді сол аққан су Махамбет ауданы бойынша өтіп жатыр. Жоғары деңгейіне жетті, шарықтау шегіне 1020 сантиметрді құрады. Бірақ осы соңғы тәулікте, соңғы 2 тәуліктің ішінде жағдай судың деңгейінің өсуі Махамбет ауданында байқалмайды.
тұрақты болып тұр. Енді біздің болжамымызға сәйкес, Қазгидрометтің әрі қарай судың деңгейі түсуі болжамдалуда Махамбет ауданында. Енді аққан су Атырау қаласына жетті. Атырау қаласына біртіндеп судың деңгейі көтерілуде. Міне соңғы тәуліктің ішінде 5 сантиметрге көтерілді. Қауіпті деңгейден 40 сантиметр асып отыр. Қазір 590 сантиметр құрап отыр. Бірақ енді атқарылған жағалауды нығайту жұмыстарының арқасында су басу фактісі, судың арнадан шығу фактісі Атырау қаласында тіркелген жоқ. Махамбет ауданында кеше түнде судың жағадан шығу орын алған бір учаскеде, ол жерде шұғыл атқарылған жұмыстардың арқасында сол аққан суды тоқтатып, әрі қарай сол жерге бөген орнатып, елді мекенге қауіптің бетін сейілтті. Ол жерде барлығы 771 адам қызметкерлер жұмыс атқарды тәулік бойы. Қазір сол аққан суды қайтадан өзеннің арнасына бұғаттау жұмыстары қолға алынған. Ол жерде 8 арнайы суды сору және жіберу құрылғысы орнатылып, тәулік бойы жұмыс атқарылуда. Және әскери қызметкерлердің күшімен сол жерде қапшықтар дайындалып, әрі қарай бүкіл қапшықтардың қоры дайындалып орналастырылды. Енді арнайы мониторинг жүргізу топтары құрылған. Ол жерде сол мониторинг жүргізу бойынша өзеннің жағалауын бақылауға алынып, сол өзеннің жағалауын нығайтылған учаскелерді қарастыруда. Негізгі енді Атырау облысына алатын болсақ, ол жерде, ол жақта 17 тұрғын үй судың астында қалуда, оның 14-ті Күлсары қаласында, үшеуі Махамбет ауданында. Ол елді мекендерде емес, арнайы өзеннің бойында орналасқан шаруа қожалықтарының үш үйіне су кіру фактісі орын алды. Ол енді жағаға жақын орналасқан жер болғандықтан, сондықтан су басу орын алып тұр. Бұл жерде енді суды сору жұмыстары жүргізуге тиімсіз, өйткені ол судың жағасында орналасқандықтан судың өзінің жайылатын орны болғандықтан әрі қарай суды деңгейін түсін күтеді жергілікті атқарушы органдар. Жағдай республика деңгейі бойынша қазір тұрақталды. Солтүстік Қазақстан облысында, Батыс Қазақстан облысында суды сору жұмыстары қарқынды жүріп жатыр. Бүгін осы тәулікте Батыс Қазақстан облысы Орал қаласында 1859 саяжайдың аумағынан суды сорып, деңгейін түсіріп, су сол саяжайлардан кетті қазір. Енді Солтүстік Қазақстан облысында саяжайдарда суды сору жұмыстары жалғасын табуда. Бұл жерде енді айта кету керек, 300-ге жуық саяжай су басында тұр Петропавл қаласында. Бірақ суды сорғанмен олар жерасты сулары шығып жатыр, сондықтан да бұл жерде суды сору жұмыстары жалғасын табуда. Атырау облысында 678 адам уақытша орналастыру пункттарында жайғастырылған. Енді ол жерде үш мезгіл тамақтандыру, одан кейін қажетті медициналық көмек, психологиялық көмек көрсету қолға алынған және атқарылуда. Барлық енді осы тәулік бойынша еліміз бойынша бізде 4120 қызметкер авариялық құтқару қызметтерінің жұмыс жасады. Тәулік бойы жұмыс жасау жалғасын табуда және республика деңгейінде жедел штаб жұмыс жасап тұр қазіргі уақытта. Рала Мырза, жайықтың деңгейі қашан түседі деген болжам бар? Жалпы Ресейден келіп жатқан су көлемі азайды ма? Одан кейін мынандай ақпарат шыққан болатын, жайықтағы су Каспийге құйылу үшін арнайы жұмыстар атқарылған болатын. Енді осы жайықтан аққан су Каспийге құйылды ма?
Енді сіздерге айта кетсек, Ресей тарапынан келіп жатқан судың деңгейі түскен. Батыс Қазақстан облысында күнделікті судың деңгейі су байқалынады. Егер де Январцо гидробекетінде қауіпті деңгей 1250 болса, осы Ресей тарапынан келген судың қазіргі деңгей 649 сантиметр құрып отыр. Осыған қарағанда судың деңгейі, судың келуі тоқтады Ресей тарапынан. Енді ол сол Январцево гидробекетінде бүгінгі бір тәуліктің ішінде ол судың деңгейі 15 сантиметрға түсті. Және өзім айта кеткендей, Атырау облысы бойынша Индербор ауданынан су өтті. Енді Махамбет ауданында су көп көлемде су ағу өтуде. Енді оның жоғарғы деңгейі 1020 сантиметрді құрап отыр. Осы 1020 сантиметрді соңғы екі тәулікте қалып отыр. Енді ары қарай көтерілу байқалмайды. Тұрақты деңгейде болып тұр. Бірақ Атырау қаласына, Махамбет ауданынан кейін Атырау қаласына сол судың деңгейі көтерілуі күннің байқалуда. Ол жерден мен жаңа айттым, бір тәулікте 5 сантиметрге дейін көтерілді. Атыраудан өткеннен кейін ары қарай арнайы жұмыстарды жаған нығайту және каналдарды тазалау жұмыстары жүргізілген болатын. Каспий теңізіне қарай ол жақта су Атыраудан өтсе ары қарай қалыпты деңгейде өтіп кетеді деп болжамдап отыр мамандар. Енді жаңа сіз солтүстік Қазақстанды айтып кеттіңіз. Жалпы ол жақтағы жағдай тұрақталып келеді, иә? Қазір су астында тұрған үйлердің саны азайған сыңайлы. Одан кейін Сергеев су қоймасындағы жағдай қалай? Сергеев су қоймасында жағдай тұрақталды. Судың деңгейі түсті. Бұл жерде Петропавл қаласына Есіл өзені бойынша судың ағысы күннің төмендеуде. Мен жерде Петропавл қаласында тұрғын үйлердің барлығынан су кетті, суға басқа тұрғын үйлердің. Енді су тек қана саяжайларда ғана болып тұр. Бұл жерде айттым, 300 саяжай су астында тұр. Ол жерде тиісті жұмыстар жүргізілуде. Дегенмен және жер асты суларының көтерілуіне байланысты күннің су келіп жатыр. Бірақ суды сору, суды қауіпсіз жерге жіберу жұмыстары жалғасын табуда. Нұрлан Мырза, енді жаңа Қытайда Буыршын өзені тасыды деген ақпар түсті бізге. Бұл Шығыс Қазақстандағы жағдайды ушықтырып жібермей ма? Жалпы Шығыс Қазақстандағы жағдай қалай, өзен деңгейі қалай? Бұл жерде Шығыс Қазақстан облысы Марқакөл ауданында бізде Боран деген елді мекен бар. Бұл жерде гидробекетті орналасқан. Судың Қара Ертістің деңгейі көтерілді. Қара Ертістің деңгейі осы бір тәулікте 2 сантиметрге көтерілді. 557 сантиметрді құрап отыр. Бірақ енді бұл жерде қауіпті деңгей болып саналатын елді мекенге қауіп төндіретін деңгей 575 сантиметрді құрайды. Бірақ алдын ала дайындық жұмыстарын, сол жерде ден қою жұмыстарын атқарудың арқасында қазір енді ол жаған нығайтуының арқасында ол деңгей қауіпті емес, 575. Одан жоғары асқанда ғана қауіп төнеді, мамандар айтып отыр. Бірақ ондай деңгейге судың жетуі жақын уақытта және ол судың қарқыны азайып жатыр дейді мамандар. Ол жерде барлық 45 адам жұмыс тәулік бойы атқарып жатыр. Боран елді мекенінде арнайы техникалар мен арнайы мамандар мен сол жерде біз күнделікті осы жақтан бақылап отырмыз. Күнделікті атқарылған жұмыстары бойынша және қазіргі уақытта ол жерде қауіп жоқ. Жалпы осы су тасқын, судан қауіп бар аймақтарда жұмыс күші жеткілікті ме, техника дайын ба? Әрине, бізде бүкіл аймақтар бойынша жұмыс күші адамдардың саны жеткілікті. Мен айттым ғой, 4000-нан астам қызметкер тартылған бұл жұмыстарға. Және арнайы сол жерлерде осы
арнайы авариялық құтқару жұмыста күштерінің 2226 қызметкерлері дайын жоғарғы әзірлікте отыр. Егер де жағдай ұшығатын болса, сол жаққа ден қою үшін, шұғыл уақытта ден қою үшін 2226 адам дайындықта, жоғары дайындықта. Қосымша, сол және айтып кеткен 4200-ге жуық адамнан 2226 адам қазір дайындықта. Енді керек болса, одан да жоғары, одан да аса көп адамдарды жұмылдыруға болады, бірақ ол енді жергілікті атқарушы органдардың, арнайы мамандардың айтуынша, сол осы резерв жеткілікті деп отыр. Рала Мырза, бізбен тікелей байланысқа шығып, елдегі жағдайды айтып бергеніңізге рахмет. Бізбен тікелей байланысқа қосылған төтенше жағдайлар министрлігі, төтенше жағдайларды жою департаменті, авариялық құтқару күштері басқармасының бастығы Ралан Есмағамбетов болды. Басты ақпараттық арнада 24 кезде таңғы хабарымызды жалғастырамыз. Борышкерді жағадан алып жүрген коллекторлардың қызметі шектелуі мүмкін. Осы және несиеге қатысты өзге де заң жобасын парламенттің қос палатасы кезек қарап, бір шешімге келуге тиіс. Жалпы елдегі 1 миллион 700 мың азамат банктерге берешек. Проблемалық несие көлемі 1 триллион 400 миллиард теңгеге жеткен. Жалпы халықтың 84%-ның мойнында несие бар. Қарызғамдың мойнына сұнған қарашаның жая енді қалай шешіледі? Депутаттар қандай жол ұсынып отыр? Тілшімізден білейік. Қарызынан құтылуға қауқарсыз қазақстандықтардың қарасы қалын. Елде 1,7 миллион азамат банктерге берешек. Олардың кешіктірілген кредиттерінің көлемі 1,4 триллион теңгеге жеткен. Ал бас аяғы халықтың 84%-ында несие бар. Күн санап көбейіп келетін бұл кеселдің жолын кесуге президент те пәрмен берген. Осы мақсатта мәжіліс депутаттары заң жобасына өзгеріс енгізуге кіріскенді. Құжат кеше сенатта қаралды. 2023 жылы мұндай кредиттердің сомасы алдыңғы жылмен салыстырғанда 41,6%-ға, оның ішінде берешегі 90 күннен асқан 22%-ға өсіп отыр. Ол бір. Нәтижесінде ағымдағы жылдың басындағы жағдай бойынша қазақстандық коллекторлық агенттіктердің қоржындарында бүгінгі күні 382 миллиард теңгені құрайтын 890 мың қарыз алушы бойынша деректер табылып отыр. Бұл енді жалпы қуанбайтындай жағдай. Кеше сенаторлар қарызға құмар халықтың мәселесін заңмен реттеуге кірісті. Айтпегенде біздегі Бұқараның несиеге деген тәбеті тым қатты. Сонымен құжатта қандай бастамалар қамтылған? Депутаттар алдымен кредитті 90 күннен кешіктіргендерге екінші мәрте несие рәсімдеуге қарсы. Заң күшіне енсе алда қарыз алу үшін қабырғаңызбен кеңесуге тура келуі мүмкін. Сондай-ақ кибер қылмысты болдырмау үшін қаржылық ұйымдар электронды қарыз беру кезінде клиентті биометриялық сәйкестендіруден өткізеді. Азаматтардың құқықтарын қорғауды күшейту мақсатында заңда кәмелетке толмаған балалар бар, отбасыларды және мүгедектігі бар адамдарды жылыту маусымында жалғыз тұрғын үйден шығаруға тыйым салуды енгізу, сондай қарыз салушының банктік шотында сақталатын ақша сомасын ең төменгі күнкөріс деңгейін 1 еселенген мөлшерінен 2 еселенге дейін ұлғайту жөнінде түзетулер көзделеді. Бұл жақсы бастамалар, бірақ өмірде әртүрлі жағдайлар болады. Мысалы, күнкөріс көзі, адамның жалғыз табыс көзі автокөлігі немесе арнайы құрал сайманы болуы мүмкін. Сонымен бірге, отан алдындағы борышын өтеушілердің қарызын кейінге қалдыру тағы 60 күнге ұзартылуы мүмкін. Бұл жұмысынан шығып қалған офицерлерге де қатысты. Яғни сарбаз әскерден келгеннен кейін және қызметкер запасқа шыққаннан кейін 2 ай мерзім беріледі. Ал жауапты агенттік несие санын азайту үшін тұтынушылардың қаржылық сауаттылығын арттыру тетіктерін іздейміз дейді. Қазіргі кезде қаржылық сауаттылығын арттыру бізде енді біздің агенттікте ең маңызды бағыттың бірі болып табылады. Бізде жыл сайын социологический опрос жүргізіледі. Сол социологический опростың қорытындысы бойынша жалпы қаржылық сауаттылығының арттыру, жалпы халықтың үлесі, сол қаржылық сауаттылығы бар халықтың үлесі қазіргі кезде 40-40.5% құрады. Ол біздің нақты көрсеткішіміз болды. Сол көрсеткішке біз қол жеткіздік.
Сондай-ақ, алда қаржы ұйымдарына азаматтардың қарыздарын коллекторларға сатуға мораторий жариялануы мүмкін. Депутаттар тиімді 2026 жылдың 1 мамырына дейін салу керектігін сөз етті. Бұл дегеніңіз халықтың қорқынышты түсіне айналған кредит өндірушілердің жұмысына шектеу қойылады деген сөз. Жиын соңында заң жобасын қайта қарау үшін төменгі палатаға қайтарылды. Алда құжат әлі де мәжіліс қабырғасында пысықталады. Жауаптылар қарашаны қарыз қамтына құтқарудың тиімді тетіктерін табуға міндетті. Шерне Жалғасбекұлы, 24 кезет. Ақтауда коммуналдық кәсіпорын халықтың 34 миллион теңгеден астам қаржысын заңсыз жинаған қадағалаушы орган тұтынушыларға коммуналдық төлемдердің негізсіз есептелгенін әшкерелеп, Каспий жылу су арнасы мекемесін ақшаны кері қайтаруға міндеттеді. Тексеріс кезінде қалаға жылу берілмеген күндерге де коммуналдық төлемдер есептелген анықталып отыр. Прокурорлар қадағалау актісімен 11 мың абоненттің дербес шотына қайта есептеулер жүргізілді. Жауапты тұлғаларға тәртіптік ескерту жасалды. В прошлом году были периодические отключения. Былтыр қалаға бірнеше рет жылу мен судың берілмей қалғанын тұрғындар жақсы білет. Талайда соған қарамастан төлемдер есептелген. Талдау нәтижесінде тұтынушыларға коммуналдық қызметтің нақты қай күндері тіптен қай уақыт аралығында көрсетілмегенін анықтадық. Бұл бағыт бойынша жұмыс облыс көлемінде жалғасады. Тендерге түсіп, қыруар қаражат салған шымкенттік кәсіпкер ағадал ақшасын 2 жылдан соң әрең алды. Тапсырыс берушілер түрлі сылтау тауып, оған тиесілі 187 миллион теңгені төлемей жүрген. Ақыры кәсіпкер ақшасын тек сыбайлас жемқорлыққа қарсы қызметтің араласуымен қайтарған. Гүлзағар Қасанова 10 жыл бойы түрлі мекемелерді өрт қауіпсіздігі жүйелерімен қамтып келеді. 2022 жылы осы салада жарияланған тендерді жеңіп, газ тұтқыштың 5000 данасын жеткізуге келіскен. Бірақ тапсырыс берушілер ойынан айнып, тауарын қабылдамай қойған. 18 ноябрь күні бюджетке біз ақшаны қайтарып жіберді, несвейне болды деп деді. Сонымен почти 1 жыл соттастық. Сонымен августта товарды қабылдағанмен кешегі апрельдің соңына шейін ақшаны төлемеді. Мен шотым 1,5 жылдан бері блокта, налог төленбеген, отчет тапсырылмаған, заявление жаздым антикорға. Тапсырыс берушілер кәсіпкердің тауары мерзімінен бір айға кешіктірілген желеу өтіп келісім шартты бір жақты бұзған. Сыбайлас жемқорлыққа қарсы қызмет өкілдері сот ұйғарымына сүйеніп әкімдікке нұсқау берді. Сол шешімге бола біз бюджеттік заявка бердік. Сонымен биыл наурыз айында мәжіліс мәслихат отырысында шешім қабылданды. Бюджеттен 187 мың 600 мың теңге бөлінді, миллион теңге бөлінді. Сол осы сәуір айында біз толық Қасанова ханыммен ақшасын төлеп бердік. Осы жағдайдан кейін мекеме басшылығы қызметінен кетуге мәжбүр болған. Оның тауарларды қабылдау көзінде заңсыздыққа барғаны белгілі болды. Жалпы бизнеске жол жобасы аясында сатып алым конкурстарынан бөлек жұмыспен қамту, жер мәселесін даулаған мыңдаған кәсіпкердің құқығы қорғалды. Бұл жобаның негізгі мақсаты адал қызмет, адал еңбек жасайтын кәсіпкерлердің бизнес жасаған уақытта пайда болатын проблемалық мәселелерді шешу болып табылады. Қазіргі уақытта біздің негізгі мақсатымыз лауазым тұлғаларының тарапынан бизнесқа давлениеге қысым көрсету фактілерін жоққа шығару. Бизнеске жол жобасы аясында бір жыл ішінде кәсіпкерлерге жасалған 32 кедергі жойылды. Ал мекемеге газ тұтқыштың 5000 данасын жеткізген Гүлсахар Қасанова тағы да сотқа жүгінбек. Себебі 2 жыл бойы түрлі кедергілерге тап болып, қыруар қарызға батқанын айтады. Нұрсұлтан Мұхамеджан, Самат Нағашбекұлы, Нұрмахан Бекмұратов, 24 кезет, Шымкент. Ал елімізден бөлек биылғы жаз Еуропада тағы да ыстық болады. Бұл туралы орта мерзімді күн райын болжайтын Еуропалық орталық мәлімдеді. Кәрі құрлық ыстық десе шошитын жағдайға жеткен. Алдыңғы жылы Европаның көптеген бөлігінде сынап бағанасы 40 градустан асып, аптаптан 62 мыңға жуық адам ажал құшқан болатын. Ыстыққа не себеп болуы мүмкін? Бұл жайлы біздің Шартара апайдарында әріптесіміз Ернат Мелсұлы таныстыратын болады. Ернат, амансыз ба? Сонымен қандай ақпаратпен бөлісесіз? Армысыздар, қайырлы таң әріптестер. Жалпы метеорологтар Еуропадағы күннің қатты суына екі түрлі себепті атап отыр. Оның біріншісі құрғақшылық және ормандағы өрт. Еуропа біздің Қазақстан азаматтар жиі баратын аймақ. Сондықтан отандастарымызға да сақ болған жөн сияқты. Толығырақ Шартарапта. Мексикада температура бағаны 47 градустан асты. Мамандар елде аптап ыстықтың үшінші толқыны басталғанын хабарлады. Әсіресе 9 штат тұрғындарына қиын соғып жатыр.
Наурыз айынан бері Мексикада 26 адам ыстық салдарынан көз жұмған. Ал Табаско штатында жоғары температураға шыдай алмай жан тәсілім еткен немесе өлім халінде жатқан 138 маймыл табылды. Мамандар приматтардың тіршілік ету ортасы бұзылғанын айтады. Шамадан тыс аптап ыстыққа адамдар өзіміз кінәліміз. Ағаштарды отап, орманды жалаңаштап, өртеп, бейберекет аңшылық жасап табиғаттың мазасын алдық. Эко жүйенің үйлесімі бұзылды. Маймылдар қалыпты тіршілік ортасынан айырылып қалды. Үндістанда да аптап ыстық. Ел астанасы Нью-Делиде ауа температурасы 48 градусқа жақындады. Тұрғындар сая таппай қиналып жүр. Әсіресе ашық күннің астында үзбей жұмыс істейтін құрылысшыларға ауыр. Қанша ыстық болса да оларға жұмысты тоқтатуға болмайды. Сондағы бір күнде алатын жалақысы біздің ақшаға шаққанда 3,5 мың теңгеге жетпейді. Панджаб, Раджастан, Уттар Прадеш пен Харьяна штатында да күн қатты ысып кеткен. Былтыр бұл елде жоғары температурадан 150-ден астам тұрғын көз жұмған еді. Ми қайнатқан ыстықта жұмысты өте қиын. Естен танып құлап жатқан әріптестеріміз бар. Жұмысты тоқтатсақ, ақшасыз қаламыз. Жоғары температурада темірлер қатты қызады. Оларды ұстап жұмыстеудің өзі қиямет қайым. Ал Пәкістанда аптап ыстықтың екінші толқыны келді. Метеорологтар мамыр айында сынап бағанасы 51 градусқа жетеді дейді. Апта аяғында тіпті ыстық дауыл тұруы мүмкін. Халық саны 130 миллионнан асатын Синд және Пенджаб провинцияларында мектептер жабылды. Ауруханаларда қосымша палаталар ашылған. Өйткені ыстыққа байланысты науқастар саны көбейеді деген болжам бар. Билік тұрғындарға далада көп жүрмеуге кеңес беріп жатыр. Пәкістанның метеорология бюросы Синд пен Пенджаб провинцияларында алдағы 10 күн бойы аптап ыстық болатынын ескертеді. Мамыр айындағы температура әдеттегіден 8 градусқа жоғары болып жатыр. Қазір климат бұрынғыдай емес, мүлде басқаша. Сондықтан сақтық шараларын күшейткен дұрыс. Жаз басталмай жатып, аптап әлемнің біраз елін қыспақ қалды. Ыстық электр энергияның соры. Көнекемен судан сая таппаған жұрт ауа баптағыш қосып, жан сауығалағысы келеді. Ресейдің жасылдар партиясы Мәскеу меріне ескерту хат жолдады. Онда экологтар Мәскеу үшін 40 градус ыстық қалыпты жағдайға айналады. Өлім-жітім көбейіп, еңбек өнімділігі төмендеп, ағаштар қурап, құстар қырылады деп дабыл қаққан. Жаман айтпай жақсы жоқ. Мендегі ақпарат осымен тәмам. Сөз сіздерде, әріптестер. Ақпаратыңызға рахмет. Тақырыптарға жалғастырсақ. Германияда климат жанашырлары үкімет ғимараты орналасқан ауданда шатыр құрып аштық жариялады. Экобелсенділер ауаға тарап жатқан зиянды заттар мөлшерін азайтып, Париж келісімін орындауды талап етіп отыр. Климат жанашырларының бірі бұл акцияны наурыз айынан бері жалғастырып келеді. Ол 70 күн бойы ыстық тамақ ішпегенін айтады. Қалғандары шапта нәр татпапты. Экобелсенділер лагері маңында құтқарушылар үнемі кезекшілік етеді. Өткен аптада аштық жариялаған азаматтың денсаулығы күрт нашарлап, ауруханаға жатқызылған. Климаттық дағдарыс ушығып барады. Осыған қарамастан үкімет бұл мәселеге мән бермей келеді. Сондықтан саясаткерлерден оған тез арада назар аударып, тиісті шаралар қабылдауды талап етеміз. Тек жұмыла көтерген жүк қана жеңіл болады. Үкімет біздің талаптарымызға құлақ аспайынша акциямызды доғармаймыз. Ресейде флирт деп аталатын коронавирустың жаңа түрі анықталды. Бүгінгі дейін дертті 178 адам жұқтырған, бұл туралы елдің санитарлық эпидемиологиялық әл-ауқатын қамтамасыз ету комитеті мәлімдеді. Мамандар оны жұқтырғандарда дене қызуы, жөтел, тамақ ауруы секілді нышандар байқалатынын айтады. Кесел ақш, Ұлыбритания, Европа және Израильде де тіркелген. Бірақ мамандар бұл вирустың аса қауіпті емес екенін десе де сақ болу қажеттігін ескертеді. 5 күнге созылған Ұлы дала жорығы марафон бәйгесі аяқталды. Сүреден 19 өңірдің командасы шығып, мәреге тек 10 команда жетті. Бұл жорықта бүріктілермен қатар бұрымдылар да бақ сынады. Қостанай облысының атынан шыққан Тамирис қыздар командасы жорықта 4-ші кезеңді аяқтады. Атқа шапқан қыздар жайында тілші қызымыз Зарина Кап баяндасын. Ұлы дала
жорығы азаматтармен қазанат сыналатын бәйге. Алайда арғымақ мінген арулар да азаматтармен тең түсті. Жорғы жолын ерте аяқтаса да әр кезеңдегі көрсеткіші жоғары. Бірі екінші жыл бақ сынаса, бірі алғаш рет жорғы жолына шыққан. Асауды бас білдіріп, талай тұлпардың бабын тапқан топ басшысы Анна Исмайлова жылқыны жанына сергеткелі 11 жыл. Тұңғыш баласының дертімен күресу үшін ипотерапияға барған. Баламды үйретіп жүріп, өзімнің де қызығушылығым артты дейді. Во-первых, я их люблю. Жылқыны жанымдай жақсы көремін. Балама ем-дом жасау үшін алдымен өзімнің үйренуім керек болды. Кейін әдетке айналды. Жорыққа биыл екінші рет қатысып жатырмын. Күн райының қолайсыздығы болмаса, бәрі жақсы болды. 400 шақырымнан кейін атымның күйі келмей жорық жолынан шығып қалдым. Ал Динара Жанпейсова биыл бірінші рет қатысқан. Аттарға қиын болмаса, өзіміз шаршаған жоқпыз дейді. Көбінесе аттарға ауыр болды деп ойлаймын. Жолдардың әсерінен. Негізі адам қатты шаршамайды. Шаршаған басылады келесі күнге дейін. Бұрынғы ата-бабаларымыздың өмірін сезінгендей болдық. Аттың үстінде табиғат, әдемі жерлер болды. Арулар тақымдаған тұлпарлар Қостанай жылқысы арнайы елге таныту үшін, бабын көрсету үшін таңдадық дейді бапкер. Жаңбырлы күндері болды, мысалы үшін. Қатты жел күндері болды. Енді кейбір қыздар бірінші рет қатысып отыр мұндай жобаға. Оларға әрине қиын болды. Арамызда сол Аня деген қыз бен Евгения қыздар, олар былтыр қатысқан. Оларға сәл жеңілдеу болды. Қостанайдың жылқысын дәріптеу үшін сондай шешімге келдік. Қостанайдың жылқыларын алу үшін. Тай бұрылға түтікпенен су беріп, түндікпенен күн берген құртқа мен ат жалында жауға шапқан бопайлардың ізін жалғаған бұл арулар тек өз қызығушылығын ғана ойламайды. Бүгінде әрқайсысы шәкірт тәрбиелеп, балаларды ат спортына үйретіп жүр. Зарина Капғалымжан, Абдулахат, 24 кезет. Ұлы дала жорығы ат марафоны шын мықтылар топ жарды. Бұл жарыс қазақы тұқымдардың мәртебесін көтеріп, ұлттық қолтумаларды дамытуға серпін береді дейді мамандар. Ұлы дала жорығының жай-жап сарын Жорық ат спорты федерациясының президенті Бақытжан Тұрлыбековпен талқылаймыз. Бақытжан мырза, армысыз, студиямызға қош келдіңіз. Кеше жарыс аяқталды. Енді биылғы ұлы дала жорығына тоқталып өтсеңіз, жалпы марафон қалай өтті? Марафон 18 команда 18 аймақтан қатысқан болатын. Соның 10-ы келді. 10 команда мәре сызығын кесіп өтті. Әр командада бастағанда 5 аттан болса, соңында 3 ат, 4 атпен. Бізде кей команда болып қалу үшін кемі 3 ат керек. Сол 3 атпен кесіп өткендердің командалар 10-нан асады қазір. Сонда олар жарыс жолынан шыдамай шығып қалды ма, әлде қалай? Не үшін 10 команда болды? Бізде шетелден вет дәрігерлер шақырғанбыз, төрешілер шақырғанбыз. Вет дәрігерлерінің шешімімен аттардың пульс тексеріледі, олардың бойындағы су тексеріледі. Осылардың бәрі сәйкес келмесе, ойыннан шығарылады аттар. Негізінде дайындықсыз келген аттар жолдың. Яғни зорықтырмайсыздар? Біз зорықтырмаймыз. Себебі аттың денсаулығы ол маңызды. Сондықтан біз шетелден тәжірибелі халықаралық деңгейдегі мамандарды шақырдық. Кеше өзіңізбен байланысқа шығып едік, сонда өзіңіз айттыңыз, осы жылы аттың жасы 6 жастан аспау керек деген бір жаңа талап қойылыпты. Негізі 6 жастан жоғары болу керек талап бойынша. 6 жастан жоғары болу керек талап бойынша, иә? Негізі ат бұл 6 жасқа дейін, 7 жасқа дейін аттар, олар бұлшық ет шабады дейді, ет шабады. Ал оның үлкен аттар, олар сүйек шабады дейді. Мына ұзақ жолға сүйек шабады негізінде. Нағыз қазанаттар шабады. Бақытжан мырза, жалпы осы ұлы дала жорығының бір жаңалығы болғаны, ол 1000 шақырымға салт атпен жүріп өту. Шынын айтқан кезде бұл теңдессіз жоба. Әрине, бір жағынан да уайымдайсың, атеист қалай болады, шабандоз қалай болады дегендей. Бірақ бір қызығы, 1300 шақырымдарды бағындырған сіздер енді биыл 500 шақырымға қысқартып тастапсыздар. Оның себебі не, соның жай-жапсарын айтсаңыз? Себебі біз халық ертең көшпенділер ойындарында 42 айында, 3 мен 7-ші 42 айында халықаралық ұлы дала жорығы марафон бәйгесін өткізбекшіміз. Ол жерге бізге қазір 10-нан аса шетелдік жылқы тұқымдары қатысамыз деп отыр. Одан да өсуі мүмкін. Біздің қазақстандық жылқы тұқымдар бар, өздеріңіз білесіздер. Кеше мәселен рекорд деп, біз 4
жылқы тұқымын қостық. Оның маңғыстаулық адай жылқысы, қостанай жылқысы бар. Сосын мынау шығыста найман жылқы тұқымы деген болған. Содан бір найман жылқысын қостық. Сосын мынау Жетісудың арғымақ деген бұрын жылқы зауыт болған ол жерде. Ол жерде арнайы жылқы тұқымы болған. Өздеріңіз білесіздер, мынау кең байтақ даламызды кезінде қорғап, сақтап қалу үшін көптеген жылқы тұқымдары болған. Мысалы, әр рудың десе болады кезінде. Біз енді әрине бұл жерде найман, адай деп руға бөліп жатқан жоқ. Бұл жерде мысалы луговойдық, созақтың жылқы тұқымдары бар. Көшім жылқы тұқымы бар. Оның бәрі қазаққа ортақ. Бірақ осылай аталып кеткен кезінде. Бұл осы халықаралық жобаға осы дайындық 500 шақырымға. Өйткені біздің қазақтың аттары шапқандай, мысалы бізде будан аттар ғой көбіне, бізде таза қанды аттар шаппайды. Кеше мәселен Қарағандыдікі тек жабылар келді, жабаттар келді. Ал мәселен шетелден келген бізде жылда қанша импорт аттар келеді ғой, бәйгенің бәрі негізі қолтумалар бізде өте сирек алады. Шетелден келген аттар үлкен бәйгелерді алып кетеді. Ал біз бұл ұлы дала жорығы, бұл қатысатындар осы қазақстандық жылқы тұқымдары. 500 шақырымды біз оңай еңсереміз. Соның дәлелі кеше мәселен 90 аттан 40-тың үстіне ат келу деген ол өте үлкен нәтиже. Ойлаңыздаршы 500 шақырымға. Ол аттар жолда әлсіз болуы мүмкін, оның бәрін емдейді өздері. Біз ол дала біз сондықтан ол дала жорығын ең мықты жылқы тұқымын анықтайтын далалық лаборатория деп атаймыз. Ал 500 шақырымға шабатын халықаралыққа қатысатындар ондай біз сияқты 1200-1300 еңсере алмауы мүмкін біздің аттар сияқты. Сондықтан біз төмен түсірдік, 500 қылдық. Бұл биыл қана 500 халықаралыққа орай. Енді қыркүйекте көшпенділер ойыны өтеді. Ұлы дала жорығында 15 команда қатысты. Оны мәреге жетті. Енді соның қаншасы осы көшпенділер ойына қатысады? Біз регламент бойынша 3 команда, бірінші, екінші, үшінші орын алған команда қатысады деп жарияладық. Кешегі үлкен бәйгедегі аламандағы таластың бәрі сол үш жолдамаға болып тұр. Біз енді жылқы тұқымдарына қарай тағы да мүмкін бізде ұсыныс түсіп жатыр қазір. Арнайы Тамирис деген қыздар командасын қоссақ па деп. Ол енді олар қыздар биылғы шыққандай Қостанай жылқысымен шықса деп жатырмыз. Оны ұсынып жатқан осы атбегілердің өздері ұсынып жатыр. Бақытжан мырза, менде мынандай сұрақ болып тұр. Жаңа әріптесім айтып өткендей, әрине сіздің де жауабыңызды аңғарғанымыз, ертең ұлы дала көшпенділер ойындарында біз бұл жолы Маңғыстау жылқысы, Қостанай жылқысы деп емес, тұтас қазақтың туын көтеретін осы үштікке жанкүйер боламыз ғой. Енді бір сұрақ бар. Осы төл тума, қол тума дедіңіз ғой. Осы ұлы дала жорығында ағылшын қан аралас, араб қан аралас жылқыларды бәйгеге қосуға бола ма осы жорыққа? Әлде міндетті түрде өзіміздің жергілікті жабы жылқылар болуы тиіс пе? Жоқ, бізде жабы жылқы деген түсінік жоқ бұл жерде. Кеше тек неге мен жаңа асын сызып айттым Қарағанды облысы деп. Тек Қарағанды жылқысыға командасы ғана жабы жылқысымен шықты. Қалғанның бәріне ағылшын аралас, араб аралас, текен дейді, ақыл теке аралас. Енді шын мәнінде кешегі біздің енді күзде болатын ұлы дала жорығы халықаралық. Бұл қазіргі солтүстік Қазақстан облысы Айыртау ауданы Ботай қонысынан бастау алады. Астанаға 500 шақырым. Неге Ботай қонысынан? Ботай бұл жерде 5000 жылдан бұрын, астан бұрын жылқы қолға үйретілген дейді. Оны біз дәлелдеген жоқпыз. Біздің Еуропаның, Американың ғалымдары дәлелдеді. Сондықтан біз Ботайдан бастау алып отқан себебіміз ол символикалық үлкен мәні бар. Өйткені бүкіл атта жылқылар. Біз бөліп отырған қазір ағылшын бар, араб бар, оның бәрі осы жерден шыққан деген сөз. Біз соның отанымыз негізі. Олар бізге келіп шабатын болса, ол баяғы бабаларының отанына келіп шабып жатыр деген сөз. Енді қыркүйекте өтетін көшпенділер ойыны бар, одан кейін елімізде түрлі жарыстар өтіп тұрады. Ал дәл осы ұлы дала жорығының ұйымдастырудағы мақсаты не? Оның ұрпақ үшін қандай тәрбие, тәлім маңызы бар? Мәселен, тарихи әділетсіздік деген нәрсе болды ғой бізде заманда. Иә, біздің қарагөз халқымыз ғана емес, одан біз осынша 9-шы орынға шығарып осы территорияны бәрін сақтап қорғап қалған аттарымыз болды ғой. Соған мен жаяу жүріп мына территорияны қорғаған жоқпыз ғой біз. Енді Атыраудан Алтайға дейінгі араны. Сондықтан осы біздің жылқы тұқымдарына үлкен тарихи әділетсіздік болды кезінде. Оны енді айтып егжей-тегжей жатудың керегі жоқ. Ғылыми дәлелдер бар, ол жерде тарихи фактілер бар. Біз ұлы дала жорығының негізгі миссиясы осы қазақ қазанаттарын қайта тірілту, қайта шығару. Сөйтіп бұл қазақы қазынаттарға екінші тыныс ашу, тыныс беру. Сөйтіп біздің қазіргі айтып жатыр ғой мемлекет басшысы,
әділетті Қазақстан концепциясы деп. Сол әділетті Қазақстан концепциясының аясында осы тарихи әділеттікті орнату негізгі миссияларының бірі осы. Толтыру, есені қайтару дегендей. Да. Yeah, жоғалғанымызды табу, барымызды бүтіндеу десек болады. Енді осы Ұлы Дала жорығы ойының халықаралық деңгейде өткізу ойларыңызда бар ма? Жоспарда бар ма жалпы? Күзде халықаралық деңгейде өткізгелі отырмыз. Содан кейін әрі қарай жалғастырамыз. Әрине, әрине бар. Өйткені Ұлы Дала жорығы жобасы бұл жылқы тұқымының арасындағы ең мықты жылқы, жаңа айтып өттім ғой, әлемдегі, бұл Қазақстанда ғана емес, әлемдегі ең жылқы тұқымын анықтайтын далалық лаборатория болу керек. Қазірдің өзінде шетелден ұсыныстар түсіп жатыр. Мәселен, жақында Франциядан хабарласып, осы келесі жыл бірге ұйымдастырайық деп жатыр. Өздеріңіз білесіздер, Франция, Тур де Франс, Париж, Дакар дегеннің бәрі, бұл кісілер ұзақ осындай вело жарысқа, авто жарыстардың бәріне осы Франциядан шығады. Осын бірге ұйымдастырайық дейді. Әріптесім, жаңа ұрпақ үшін қандай тәлім, тәрбиесі, мән маңызы бар деп жақсы сауал қойды. Енді менде мынандай сұрақ болып тұр. Маңғыстау жылқысы көкбұйнақ деп жатырмыз, Қостанай арғымақ деп жатырмыз, найман жылқысы деп жатырмыз. Енді осының барлығы бір креативті индустрияда көрініс табу керек қой. Мультфильмде, кинода, әнде, әуенде. Енді әрине біз бұқаралық ақпарат құралдары жан жақты насихаттап жатырмыз, жетер жеріне жетіп жатыр, бірақ біздің балаларымыз, біздің ұлы қызымыз комикстан, балалардың контентіне арнайтындай бір, немесе көрерменге медиада, кино индустрияда керемет бір, шыны керек бір керемет оқиғаларды үйлестіріп алып кетіп жасауға бұл ойда бар ма алдағы уақыттар? Біз 23 жыл өткен 1300 шақырымда Black and White деген компаниямен жалдап келісіп бірге фильм түсірдік. Документальный директ фильм түсірдік. Оны біз керуенде осы 16 күні көрсеттік. Жақында ғана көрсеттік. Халықтың ерекше ықыласына бөленді. Біз өз тарапымыздан, сіз айтып отырған рухани болашаққа, балдарға деген балдардың несіне жұмыс жасап жатырмыз, бастап кеттік жұмысты. Енді біртіндеп әр нәрсені көш жүре түзеледі дейді. Енді біртіндеп жұмыстар жасалып жатыр. Мәселен, қазір кеше парламентте, мәжілістен сенатқа құжат кетті. Ол осы біздің ұлттық бренд аталып келе жатқан жылқы тұқымдарын дамытуға субсидия бөлу туралы. Ол деген мемлекет тарапынан үлкен қолдау деп ойлаймын. Бұл бағытта жұмыс жасалып бастады. Жарысқа келетін болсақ, жыл сайын сіздер бір жаңалық енгізеді екенсіздер, ережесіне қатысты да бір жаңа талаптар қояды екенсіздер. Ал жалпы допинг жағдайы қалай? Аттарды бізде допингке кім тексереді? Бір орталық бар ма, әлде қалай болады? Бізде жалпы Қазақстанда допинг тексереді ме, орталық естімеппін. Бірақ ұзақ жолда допингке болмайды ат. Ұзақ жол ғой бұл. Бүгін салсаң, ертеңде шабатын күнің бар ғой. Допингтің өзі ол іштегі, жүректегі күшті потенциалын жағу ғой. Біздің аттар жарамай қалады оған. Допинг деп қалды. Енді бұл жерде екінші сұрақ шығады. Жаңа сөзіңізде аңғарғанымыз, сөзің басыңызда ветеринарларды, біз тәуелсіз сарапшыларды сырттан шақырдық дедіңіз. Жалпы осы жерде бір сауал бар. Олар шынымен тәуелсіз бе? Мәселен, әрине бұл жерде бәсеке болады. Тек қана жылқылар емес, намыс та жорыққа шығады ғой. Елімізде жоқ па сонда мамандар? Жоқ, мамандар бар. Бұны біз неге шетелден, Ресейден, Белоруссиядан шақырып отырмыз? Себебі ол біздің ұсыныс емес. Біз негізі конный спортқа кейін келген адамбыз. Бұрыннан келе жатқан адамдар бар ғой бізде. Бәйгемен айналысатын, көкпермен айналысатын, солардың ұсынысы. Бармақ басты көзсіз болмас үшін. Иә, осындай болмас үшін, бұл біз тағы да еркек адам болмасын деп өтініш айтты бізге. Әйел адам болсын деп. Себебі әйел адам ғой енді. Иә, ол қысым жасалмайды ғой. Иә, ол жақтарын да ескердік. Бұл жерде өте тонкий мәселелер бар. Оның бәрін ескеріп отырмыз. Үлкен шаруа атқардыңыздар. Бүгін енді студиямызға келіп, бізге, көрерменге ақпаратпен бөлісіп, студияға қонақ болып келгеніңізге рахмет. Сіздерге де үлкен рахмет. Бастан аяқ қолдадыңыздар, тікелей эфир бердіңіздер. Алда енді сәттілік тілейміз. Рахмет көрсіздер. Жұмыстарыңыз қалға бассын. Бізде студияда тікелей байланыс қонақта болған Жорық ат спорты федерациясының президенті Бақытжан Тұрлыбеков болды. Хабарымызды ары қарай жалғастырсақ. 500 шақырым шапқан аттармен 64 жастағы зейнеткер жарысып келді. Тек Раббым Борашевтың астындағысы ат емес, велосипед. Ол бұған дейінгі жорықтарға да қатысқан, барлық командаға жанкүйермін. Олармен бірге өзімнің де бабымды сынап көргім келді дейді. Раббым Борашев 26 шілдеде Францияда басталатын жазғы олимпиада ойындарында велотурға қатысуды ниет еткен. Париж олимпиадасына жету үшін ол 7 мемлекетті көктей өтіп, 5000 шақырым жол жүрмек.
Павлодардан осы Астанаға дейін өткен 500 шақырымдық Ұлы Дала жорығы болатын естіп, енді оған да қатысуға бел будым. Себебі бұл осы жерден үш команда бірдей неге шығады, жаңағы 5-ші дүниежүзілік Астанада өтетін дүниежүзілік ойындар, көшпенділер ойындарына қатысады деп. Сондай қызықтырғаннан кейін Ұлы Дала жорығының мәні, мағынасы күшейіп келе жатыр. Бұл талай аттардың бағын ашып жатыр, талай жігіттердің ұлттық ойынға деген көзқарасын өзгертіп жатыр. Малайзияда Димаш Құдайбергеннің 30 жасқа толуына орай ерекше сыйлық жасалды. Музыканттың жанкүйерлері Сабах штатындағы ауылдық мектептің кітапханасын жөндеуден өткізіп жабдықтады. Білім оазисі жобасына 48 адам демеушілік көрсетіп 12 ерікті атсалысты. Кітапханада қазақстандық бұрыш ашылып, елдің географиясы, әдебиеті, тарихы туралы кітаптар қойылды. Бұл материалдарда Қазақстанның Малайзиядағы елшілігі сыйға тартты. Бұдан бөлек балаларға оқулық кітаптар, кеңсе тауарлары мен жиһаз берілді. Малинсау мектебі қаладан 56 шақырым жерде орналасқан. Қазір бұл білім ошағында 8 ауылдан 6 мен 12 жас аралығындағы 250-ге жуық оқушы оқиды. Біз Димаш Құдайбергеннің қайырымдылық құндылықтарын құрметтеуге және жас ұрпақтың дамуы мен мүмкіндіктерін кеңейтуге ықпал еткіміз келеді. Мектепке сыйға тартқан кітап жабдықтарымыз оқушылардың білім ғылымға құштарлығын арттыра түсер деген үміттеміз. Осы игі іске үлес қосқан барлық демеушілер мен серіктестерге шын жүректен алғысымызды білдіреміз. Әзірге айтарымыз осы, басқа ақпараттарға қосылу болсын. Алдағы демалыстарыңыз сәтті өтіп, аптаға аман жетейік.